Елімізде қатерлі ісікті ерте сатысында анықтау деңгейі өте төмен. Салдарынан жыл сайын 13 мың адам кеселге қарсы тұра алмай ажал құшып жатыр. Ол аздай, енді онкологиялық науқастарды емдеуге бөлінетін қаржы қысқартылмақ. Дертіне шипа іздеген қарашаның қалтасын қағатын саладағы өзгерісті министрлік қалай түсіндірді? Бастама мәжілістің бүгінгі көшпелі жиында талқыланды. Қазір қатерлі ісіктің қарқыны жаман, жасына да жынысына да қарамай жалмап жатыр. Кеселге шалдығып, ем таппай демізіліп кете баратындардың дені Түркістан, Абай облыстары мен Шымкент қаласында екен. Министрлік ақпарына сүйенсек, қазірдің өзінде 3,5 миллионға жуық науқас есепте тұр. Олар әлі күнге онкологияны ерте анықтау қызметіне қол жеткізе алмаған. Астаналық 55 жастағы Сабыржан Нұржановтың да басына түскені осы жағдай. Мен енді ойлап отырған, не сатып, не қоямын енді. Құны, бір дәрінің құны 1 миллион 400 тенге, екінші дәрі 400 тенге. Сонда 2 миллионның көлемінде дәрінің құны шығады. Бұл бір курс. Оны 21 күн сайын қабылдауым керек. Бас онкологтың сөзінше қатерлі ісік қазір жасарып барады. Бүгінде дерттен дейтіндердің көбі жастар екен. Әсіресе пандемиядан соң өсім күрт байқалыпты. Елде қазіргі күні онкологиялық аурудың 218 мыңы тіркелген. Өткен жылдың өзінде 41 мыңнан астам жаңа жағдай анықталған екен. Аты жаман ауруға біздегі медицинаның қауқары жетпей тұрған анық, түйткіл бір емес, бірнеше тозығы жеткен емдеу құрылғылары мен құны шарықтаған қызмет. Салаға қаржының жетіспеуі тағы бар. Соңғы уақытта мынау тарифті 20%-ға кесу деген шешім қабылданды. Бұл шешім әрине тиімсіз. Оған жақсы талдау жүргізу керек еді. Енді қазіргі уақытта бүгінгі тағы да бір жақсы жаңалық, ол денсаулық сақтау министрлігі бұл тарифті кескеніміз ол уақытша шара. Біз бұл бұйрықты қайта қараймыз. Яғни кейбір қосымшалар қазір өткізетін болады. Министрліктің мұндай қадамын қараша түсінбеген анық, өзі жетпей тұрғанда салаға бөлінетін қаржыны тағы қысқарту ойланбай қабылданған шешімдет мәжілісмендер. Халық қалаулылары жиынға келген денсаулық сақтау министрінің орынбасарынан бұйрықты қайта қарауды талап етті. Мұнымен қоса емдеу кезіндегі әр тарифті жекелей пысықтауды сұрады. Қабжат Мұхамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.